Ал еліміздегі ең үлкен қала Алматыда азық-түлік сақтайтын мұндай қоймалар мүлдем жоқ. Өнімдер мегаполиске Алматы облысынан тікелей тасымалданады. Есесіне тұрақтандыру қоры бар. Бірақ онда да азық-түлік қап-қап болып сақталмайды. Жергілікті билік тауар өндірушілермен келісімшарт жасап, сол шарт негізінде бекітілген бағамен өнімдерді дүкендерге жібереді. Бекітілген баға. Яғни, дүкен сөрелерінде өнімдердің құны одан көтерілмеуі тиіс. Қордағы азық-түлікті бөлу механизмі бойынша толығырақ білу үшін біз студияға Алматы қаласы кәсіпкерлік және инвестициялар басқармасына қарасты агроөнеркәсіптік кешен бөлімінің бас маманы Рахымжан Әріпжановты шақырған едік. Рахымжан мырза, қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Айтыңызшы, тұрақтандыру қорында азық-түлік неге жазға есептелмеген? Есептеу ол өзі негізі қиын факт. Фактор көп оған әсер етеді. Мысалға, көкөністерге біріншіден алатынбыз, күзде қанша жиналды. Жиналған екен, оны қыс бойы сақтау керек. Сақталған кезде қоймалардың ақшасы бар. Қоймалардан кейін оны, мысалға, көбінесе картоп пен сәбіз солтүстікте өндіріледі. Павлодар, Қарағанды, Ақмола облыстарында. Ол облыстан, мысалға, оңтүстік өңірлерге бізге жеткізу, ол қосымша қаражат, яғни тасымал. Осы кезге жеткізу, одан кейін қаптарға салу, мысалға, бұып түйу бар, соның бәрі қаражат қосады. Яғни тұрақтандыру қоры жыл 12 айға есептелмеген. Оның себебі неде? Мысалға, біз келіскенде, мысалға, сауда желісі болсын, немесе өнім өндіруші болсын, біз алдын ала заявка бойынша келісеміз. Бірақ маусым аралық кезеңде ол жыл сайын қайталанады. Яғни картоп, пияз, қырыққабат болсын, сәбіз болсын, жыл сайын маусым аралық кезеңде былтырғы қоймаларда тұрған қор бітеді. Осы арада қысқа уақытта импорттық тауар жеткізіледі. Себебі сөрелерде продукция болу керек өнім. Одан кейін жас өнім продукция оңтүстік региондардан, яғни Түркістан облысынан, Жамбыл облыстарынан осы маусым мен шілде аралығында жеткізіле бастайды. Сол екі ортада ғана баға жыл сайын негізі қымбаттайды.